Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішіне өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та хабарлама алғанда мен оны жасырғым келеді, яғни оған менің оқығанымды білдірткім келмейді. Мысалы, біреу мен мазамды алып атады, мен оны оқи берем, бірақ ол мені білмейді оқығанымды. Оны жасау үшін жоғарғы жағында үш нүктеге басамыз, настройкаға кіреміз, аккаунт дегенге кіреміз, приватность дегенге кіреміз, отчет прочтение деген бар, соған галочканы, яғни жанын ақсырып жүреміз, мен осылай болады. Бірақ сізде көре алмайсыз. Мысалы, сіз хабарлама жіберсеңіз, сіз оның оқығанын не оқымағанын біле алмайсыз. Мен тек қана керек кезде пайдаланып жүрмін, шын айтсам, уақытша деген сияқты. Бірақ шыны керек, мен бұны мүлдем пайдаланбаймын. Группада бірақ ол өтпейді. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.